Рахмет. Көп рахмет қатысушылар, қайырлы кеш, құрметті көрермен. Сеніп тұрмын, хабар арнасын қосып, тағы бір миллионерді көрейінші деп күтіп отырсыңыз. Ендеше көп күттірмей, қолдая жолдана бастайық. Мен қызыл ашам, сары ашам, бір мен түк шешпейм берді. Қанша тұрсаң өз бұйырғанды аласың. Жанар ханым, соңғы ойындарда интуициясы, ішкі түйсігі шатастырып жатыр өзі. Иә. Мен де сенімсіз болып тұрмын қазір. Аха. Сол себепті мен білмеймін. Жолданың бүгінгі саны міндетті түрде ерекше болады. Өйткені бүгін ойының жалғастыратын ерекше қатысушы бар. Өзі инженер, өзі асаба, керемет жігіт костюміне қараңдар. Расул Әмірбеков, ортаға! Қош келдің, Расул, қалың қалай? Жақсы. Өткен жолы сайлауға түскен депутат сияқты болып ең, бүгін опера әншісі сияқты болып тұрсың. Я, опера әншісі болдым, дирижер болдым. Дирижер? А, дирижер болдым. Жалпы негізі жұмыс формасымен келдім бүгін. А, дайынсың ба? Иә. А, қанша қалып еді бізде? 3 миллион қалды ма? Бір қаралайықшы, я. Кесте болса. Кестені қазір беретін, а, міне бар екен. 1,5 миллион жоқ екен. Бәсе есімде бір қызыл сандық ашылды. Мына 3 миллионға дейін жетеміз бе? Бұйырса. Бұйырса, мына жерде не бар екен деп ойландың ба? Қызыл шығар деп ойлаймын. Қызыл деген үмітім бар. Үміт болса, онда ордыңа жайғас, бастай. Ал, рәке. Көңілген орныңда бүгінгі ойынға дайынсың. Өзің көріп тұрсың, мына жерде бір шама сандықтар ашылған. Нақты санын айтатын болсақ, 8. Өйткені әлі есімде банк ұсынысын қабылдадым. Содан кейін сенің бір тақырыбың ерекше болды, соны сұрайым дедім. Енді сұрайын деп жатқан кезде ұсынысты айтып, уақыт тоқтап қалды. Есіңде ме? Есімде. Сұрағым сол, қазір есіңе тағы да бір түсіріп жіберейін. Өткен ойында айттың, 3 рет өлім аузынан қалдым деп. Сол қандай 3 рет, қалай болды ол жағдай деп, енді сұрайын деп жатыр ем, болмай қалды. Қолдауға ешкім келген жоқ па не бүгін? Жоқ бүгін. Өзім? Сені ешкім жақсы көрмей ме несің? Неге? Жоқ. Достарың жоқ па, туыстарың жоқ па? Халықтың алдында жүргеннен кейін халықтың қолдауы, халықтың ықыласы, мәртебесі содан артық. Жоқ, әлде жақын туыстарыңды көрсеткім келмей ме ешкім? Жоқ, онда тұрған ештеңке жоқ, бірақ былай айтқанда осы бірге бәйгеге түскен азаматтармен соңына дейін барғым келді. Жарайды, ендеше 22 қатысушы, оның біреуі сен, демек 21 қатысушы қолдайды деп отырсың ғой. Және көрермендер. Қолдаймыз ба? Көрермендер! Қолдаймыз дейді. Ендеше қолдау нәтижесін көрейік. Мен кәдімгідей жаңағы банк ұсынысын ұмытпау үшін талай әрекеттер жасадым. Қазып алдым, бұл соманы ұмыту қиын негізі. Өйткені кез келген қазақстандықтан сұрасаң, бірден айтады. 42. 500 қайда? 500. 500 қайда? 500. Сонымен банк ұсынысы? 42.500. Жоқ, банк ұсынысы 42.000 теңге. Банк ұсынысы өте жақсы, мен алғашқы жұмысым бастаған кездегі жалақымнан әлдеқайда көбірек екен. Рахмет айтам, жолдаймыз. Жолдаймыз!
көп ойланған жоқсың, бірден жолдаймыз дедің. Және біз әуелі сандық ашудан бастай, қалайсыздар жалпы? Ұйықтап жатсыздар ба бәрі? Қалғанын білмей, бүгін Манарбектің көңіл күйі жоқ сияқты. А, Манарбек? Ау, көңіл күй күшті. Күшті. Осылай болу керек. Жарай, сонымен қолдау көрсетем, қай сандықты ашу керек деп кеңес берем деген біреу бар ма аралар? А, мені жоғы кенішкі. Өзің аш онда. Сандықтар, я шын керек. Мен айттым ой статистикаға сенбеймін. Сенбеймін. Масында атақты Уильям Черчилльдің айтқан сөзі әлемдегі ең үлкен өтіріктің бірі ол статистика. Сондықтан бұл жерде де мен ешқандай статистиканы көріп тұрған жоқпын. Дегенмен де сол басындағы ұстанған тактикамды ұсынамын. Тосақ пен аспанға деген сияқты нар тәуекел. Ал ендеше сандық таңда онда өзің. Сандық Нағима. Нағима? Нағима жоқ, оның орнында Игорь аша ма? Пікір сұрайтын адамда жоқ. Игорь, сен Нағима бола тұр, е? Қалай ойлайсың, не бар ішінде? Бір қызыл деп ойлап отырмын. Өз жоқтың көзі. Бірінші ашсай, сол жерде жүрегі бар. Ренжи алмаймыз енді, жарайды, аша берейік. Жарайды, төртінші сандықты ашамыз ба, Игорь? Ашамыз. Ашпай қой. Ашпай қой. Ашсам десен, аш. Ашам мен. Ашам дейсің ба? Деме, ашам. Өзің білесің. Ашам деп тұр, өзі біліп тұр. Төртінші сандық, қарсылық жоқ қой, е? Онда ашайық. Ол! Елі тенге! Не деп ойлап қалдым ау, елі тенге! Рахмет. Бес жүз тенге елі тенгеден әлде қайда, ол есе артық дүние. Сондықтан келесі сандықты ашайық, бірақ оған дейін жаңағы сұрағымды қайтадан қояйын. Үш рет өлім аузынан қалдым дедің. Қалай болды ол? Көп жағдай басыма өтті. Енді ең біріншісі сол 2019-да жай бас ауырып бастады. Енді біз қазақ болғаннан кейін шай шығар, енді жұмыста жүрміз, тойда жүрміз, ар жақ бер жақта жүрміз. Тынбай жүргеннен кейін мүмкін тамақ ішпей қойдық, мүмкін шай ішпей қойдық. Жай басымыз ауырып жүрген шығар деп дәрі ішіп жүре бердім. Күндердің бір күнінде мен оң жақ бетім толық ісіп кетті ұйқыдан тұрған кезде. Оң жақ бет. Сонымен апыр-топыр дәрігерлерге бардық, түсірдік, түсіретіндердің бәріне түсірдік. Сол кезде маған суық хабар сол кезде келді. Бірінші, сенде қатерлі ісік бар басында деді мына жерде. Бұндай ісіктер бір екі айда өспейді екен. Доброкачественный болса екен. Сондықтан дәрігерлер де қатты қорықты. Шын керек өздерін көздерінен көріп тұрдым, олардың қорыққандарын. Бұл тез арада экстренді жасау керек. Ота жасау керек. Болмаса бұл соң жақсы болмайды. Сонымен бір айдың ішінде осындай жағдай болып, бірінші рет пышаққа түстім. Сөйтіп алып тастады, зерттеді, қарады, шүкір доброкачественный болып шықты. Бұл бірінші рет. Бұл бірінші рет. Екінші рет енді менде бұл жерде сүйегімен қосып ойып алып тастады ғой. Мен жарты жылдан астам уақыт қауіппен жүрдім. Басында сүйексіз терімен ет. Мидың ортасында іштеке болған. Демек сүйек жоқ. Сүйек жоқ, да. Пластинаны 20-шы жылдың ортасында, кішкенен карантин басылғаннан кейін барып қойды. Ол екінші рет болды. Ол да қатерлі болды, себебі ол жерде де толық наркоз, ол жерде де білмейсіз қалай болады, не болады. Үшіншісі 20-шы жылдың күзінде автокөлік апатына түстім. Көрген адам барлығы айтады, мынадан қалай тірі қалғансың. Шындығында қарасам, өзім денемде не сызат жоқ, не көгерген ештеңкем жоқ, не ауырған ештеңкем жоқ. Енді рульде ұйықтап кеткен, көзімді ашып, есім жинайын дегенше мен басқарып үлгер алмадым, автокөлік. Сөйтіп барында тұрған... Забор? Иә, здание. Соны жинап алды? Соған. Мәссаған. Сөйтіп, бір жарым жылдың ішінде үш рет өлім аузынан қалдым. Иә. Мәссаған. Енді ота жасаған кездегі ең бірінші мен түсінгенім, мен больницаға келдім, жаттым. Бүкіл тексеруді жасады, бүкіл жаңағы талдаулардың барлығын алды, бүкіл қағаздар, құжаттар барлығы қолымда, палатада жатырмын, шашым тыспырып алып тастаған. Бірақ соның өзінде мен сезінбедім бұның қауіптілігін, бұның күрделілігін, бұның үлкен, шынымен де енді бастың аты бас қой дегенмен аяқ емес, қол емес.
таңып қойып жүре беруге де болмайды. Ешқандай сезінген жоқпын. Оның үстінде мен жанында жатқан кісілердің көбісінде де мынандай оқиғалар болып жатты. Бір көзі көрмей операцияға түседі отаға. Отадан шыққаннан кейін екінші көзді көрмейді. Осындай жағдайлар естіп, соны көрген сайын, күн өткен сайын, естіген сайын кішкене қорқыныш пайда бола бастады. Ең соңғы қорқыныштың шегі менде мені итеретін каталкаға жатқызды. Үстіме көрпе жапты. Салқын мұздай коридормен мен операционный столға алып бара жатқан кезде сол моментте мен түсіндім. Күрделілігін. Төбеңе киноларда көресіздер ғой, бүйтіп лампалар өтіп жатады ғой. Сол кезде шынымен де түсінеді екенсің. Операционный столға жатқан моментте сен қазір оянасың ба? Әлде оянбайсың ба? Ертеңгі күнді көресің ба, көрмейсің ба? Кастинг кезінде бұл ақпарат бізде жазылған. Сен бүйтіп жаздың, мен басқа ота болғанын толық түсінбеген шығармын, бірақ ота жасалғаннан кейін 10 күннен кейін той жүргіздім дедің, е? 9 күннен кейін. 9 күннен кейін. Демек, ол кезде сенің басыңда әлі не жоқ қой? Иә, мен ол кезде басымдағы пластина жоқ, даже шрам, жара әлі толық кетпеген болатын. Демек, тер ғана. Тер. Ми мен сыртқы дүниенің арасында тер ғана тұр. Шашым да толық өспеген. Мен 10-ші желтоқсанда 2019 жылы больницадан шықтым үйге. Үйге бардым, 9 күн үйде болдым. 19-шы желтоқсаннан бастап мен. Жоқ, не үшін сен? Корпоративтен сонда. Расул, сонда сен айтып отырсың ба, бағана айтып отырсың, мысалы, сол кезде ғана сезіндім, операцияға кіріп жатқан кезде өмір мен өлім арасында дедің да? Сонда саған өмірден де ақша маңызды болды ма? Денсаулықтан да? Денсаулығын күтпей. Ақша маңызды. Иә, ақша маңызды болғанда енді мен бұл ол кезде жаңа жылдық корпоративтер той деп айта берейік, иә, жаңа жылдық корпоративтер, мен өзімнің тұрақты клиенттерім бар деп айтсам. Мен енді бір жағынан олар жоғалтқым деген жоқ, бір жағынан жұмыс. Мен бір айдың үстінде больницада жатып қалдым, мен ешқандай табыс алып келген жоқпын. Шыны керек, бір айдай қатты шығын болды. Мен үшін де, басқа үшін де, отбасы үшін де, дәрі-дәрмегіміз бар, басқамыз бар. Мен отбасыдағы жалғыз ақша тауып отырған адам болғаннан кейін мен бірінші орынға ақшаны қойған жоқпын, бірінші орынға жауапкершілікті қойдым, мен жанымда адамдар. Сен сол жауапкершілік клиентке көрсеттің. А сол тойдың үстіне зақым болып сен құласаң, ол сені клиенттен ұмытады. Жоқ, ешкім білген жоқ оны. Ол жайлы ешкім білген жоқ. Ол қалай көрінетінін білді. Жоқ, мен енді бұл ситуациядан шығудың амалын жасадық. Аха. Стилистика ойластырдық, киім үлгісін ойластырдық. Қалай жақсы шықсақ болады, қалай дұрыс көрінсек болады. Халықтың көз алдында ерсі көрінбес үшін шашсыз да өнер көрсетуге болады, бірақ енді мына жерде ойық тұрғанның өзі адамға қатты әсер етеді, көре алмай. Сондықтан мен біз былай шешімге келдік, арнайы стильді костюм таптық, арнайы стильді бас киім таптық, сол стильге сәйкестендіріп киініп, сол стильмен бүкіл жаңажылдық мерекенің барлығын жүргізіп шықтық. Жоқ, микроб инфекция деген бар, иә, ол бір қол кесілген емес, бастың жартысы кәдімгідей қауіпті ғой. Расул, қандай ойда, қандай сезімде болдың? Мен қазір естігеннің өзінде. Енді нартәуекел ерісі дейді, енді бір жағынан оған шықпасқа да амал болмады менде. Жата беріп. Расул, мынандай бір сұрақ, ол корпоративте жаңа жылдық кеш. Жаңа жылдық кеште білесіз, көбінесе ішімдік көп болады, иә? Ол сен жүргізуші болғаннан кейін кім біледі, бәлкім біреу қызу қанды біреуге алып, мас болып қап, сол кезде бір жағды байқамай қолы басыңа кесе не болатын еді, мысалға? Иә, енді ондай риск бар. Ол қауіптердің бәрін түсіндің, бірақ соны біле тұра, түсіне тұра, жоқ, айналайын, мен бір ай бойынша ақша таба алмадым, асырап отқан талай адам бар, оларды ары қарай асырау керек, дегенменен мен таппасам бұл ақшаны кім табады деп шықтым. Ал сол шығуың сәтті болмаса, онда мүлдем өмір бойы енді ешкім ақша таппайтынын білдің ғой, иә? Өйткені білдім. Оның нәтижесі басқаша болуы мүмкін. Нартәуекел ерісі дейді ғой енді. Етікпен су кешкен сәт сол болды менің ойымда, өмірімде деп ойлаймын. Соңғы рет осы болсын деп те тілеймін. Осы ерлік үшін менің ойымша той саласының ардагері деген атақ беру керек шығар бұған. Мәссаған. Менің ойымша мамаң сол үшін ренжіп те жүрген шығар, ә, саған. Өйткені тоқтатқан адамдар болды ма, Расул? Есің дұрыс па, 9 күн өтті, жоқ, бармайсың сен. Болды, иә, қауіпті ғой, не істейсің? Мен емдеп жүрген дәрігердің өзі айтқан маған, сен үш ай бойы сен жатуың керек, қозғалмауың керек. Артық бәрі қарсы болды, иә, түсінгенім бойынша.
енді жаңағы наркоз, толық наркоздың әсері де болуы мүмкін. Мен сол уақыт аралығында кішкене есте сақтау қабілетінде кішкене әлсіреп қалды. Ол енді қазір қалыпқа келіп жатыр. Бір жыл өткеннен кейін қалыпқа келіп кішкене жақсы болып қалды. О, бұл әңгімеге қатысты сұрақтарым көп. Әуелі бір сандыға шайық, содан кейін сұрақтар қоямыз, е? Бәрдің сұрақтары бар сияқты, байқап тұрмын. Зарина да, Күләш та. Сандыға шайық. Серіктен бастағым келіп отыр. Серік. 16. Ашқын келсе аш дейді. Ол сандық 3 рет, 3 соңғы ойында 3 рет қызыл. Серік соңғы рет көп қызыл ашып кетті, содан кейін де ойымда тұр, мен мүмкін қазір жасыл сөйтін шығар деген ой. Менің ойымша білмеймін, Расул, сенің уайымдағаның қандай. Енді өте қауіпті, миға ота жасағаннан кейін, 9 күннен кейін тойға шығалған адам 16-шы сандықтың қызыл болуынан қорқа ма? Расул, мен сандық қорқпайды. Кет. Расул! Кеттік пе? 16-шы сандық, ол! Тұра-тұр. Енді сен өз жүрегіңді дұрыстап тыңда, жарай ма? Өйткені сен қызыл болады деп қорықтың кәдімгі дей. Иә, ойладым, бірақ енді... Ай, осы қызыл болды. Неге Серікке түсті онда таңдау? Білмеймін, Серік соңғы уақытта көп қызыл ашып кетті. Қазір маған түскенде жасыл болады шығар деп ойладым. Бүгін де қызыл ашты, а, Серік? Расул, енді 16-да қызыл шықса, көр 17 мен 15-ті көр жасыл. 15-те 4 рет қызыл болған. Жоқ, жасыл шығу мүмкін. И кімді, Бекзатты да көріп көр. Қай сандық? 16 қызыл болып шықты, 3 миллион. 15-17 қауіпсіз деп ойлап отыр. Мен сол жақын тұрғандардан қорқып жатырмын негізі. 22-ні көрсе Расул. Мен де қызыл деп ойламаймын мен. Не жасыл, не сары. Мен саған осы сандықты ашпас бұрын Расулды мен жақтағым келіп тұр. Не себептен? Операция жасапты да, жатуына да болатын еді. Мен басым ауырады, мен бүйтем деген сияқты. Бұл Расулдың істеген мен үшін ерлік. Өйткені ешкімге қол жайғысы келген жоқ. Жауапкершіліктен қашқан жоқ. Ешқандай жауапкершіліктен қашқан жоқ. Бұл жерде сіздер ойлаватсыздар, клиентін жоғалтып алам ба деген сияқты да болды ойлар. Бірақ менің ойымша, ол жерде үлкен жауапкершілік. Анасының жағдайын ойлаған шығар, может, отбасының жағдайын ойлаған шығар. Сондай жағдай болған шығар, қаржы жағынан қиналған шығар деген сияқты ғой. 22-ші сандық ол. 22 ғой. Елу мың теңге. Сары жаман емес. Ал Ерлан жалғасты. Мысалы, жәнеңге біреу мысалы тойын жүргізетін болса, мысалы, мен тойымды осы кісі дайындалады ғой, қазақ білесіз ғой, да тойсыз тойсыз енді дайындықтың бәрі тойға, өссе енді балам үйренсе екен, осы кереметті осы асауға жүргізсе екен дейді да, аналар армандайды осы жігіт жүргізсе. Бұған келеді де келіседі. Өзінің ставкасы болды, ставкасы келіседі. И бұл кісі ауырып қалдым, біз бір шеттен тоже жауапкершілікті ойына алып отыр да. Сол ғой, иә, тойды ол да керемет төлем негізі. Қош соны жақсы. Бірақ және денсаулығымен риск. Жоқ, бұл деген күрделі мәселе болып тұр ғой. Ал егер форс мажорный ситуация болады ғой. Адам бір күндік өмірмен өмір сүрмеу керек. Ол жарайды, ерлік жасады. Ол сол тойға барды, табыс тапты, отбасын алып келді. Бірақ сол кезде, Құдай сақтасын, бір жағдай болғанда, тыңдап тұрмын. Сіз де таң қалып отырсыз ба? Түсінікті, жарайды. Банк ұсынысын қабылдадым. Әлдеқайда жоғары, 3 миллион ашылғанына қарамастан. Әлдеқайда демей қояйын, біраз жоғары. Шамалы. Шамалы. Бірақ кейбір адамдар үшін 10 мың теңге жақсы дейді. 51 мың теңге. Қолдайсың ба, жолдайсың ба, ойлануға уақыт қажет па? Жоқ. Ендіше сұрақ қояйын, 51 мың теңгелік ұсынысты қолдай ма жолда? Жолда. Жолда, бірден. Иә, Николь, не дегің келді? Сондай оқиға болған, мен үш рет басыма сотрясение болған.
2020 жылы 10-ші желтоқсанда мен инсульт болғанмын. Өткені, иә. Енді маған айтады да, сен жас қой, қандай ауырың бар деп. Жоқ, ауру жасқа қарамайды. Ауруларды бәрін сразу емдеу керек. Иә. Мен де сондай қате істегенмін. 3-ші сотрясение алғандан кейін мен жұмысқа барғанмын. Бірақ менде мүмкіндігім болмаған. Менің үйім болмаған. Мен жұмыс істеу керек едім. Жұмыс істемесең жейтін наның болмайды. Иә. Сол үшін шықтым. Не то, что наным, үйім болған жоқ. Мен сондықтан көп жұмыс істеп, денсаулығымды жамандап кеткенмін. Бірақ мен сол 10-ші желтоқсанда инсульт болғанымдан кейін мен түсіндім, өзіме ойлау керекпін деп, мен де тамада болып жұмыс істеймін, снегурочка болып. Мен бәрін қойғанмын, мен бұл жылы жұмыс істемеймін деп бәрін қойып, денсаулығымды. Ол ақыл келді, иә? Ақыл келді, иә. Мен сынып отқаным бойынша қазір Расулға да бір қатты сын айту қиын, өйткені отбасын асырап отырмын деді ғой. Бірақ менде бұл жылы мүмкіндік болған сондай. Ойланбаған шешім сияқты болып тұрды маған. Менің ойымша айта салайыншы, Расул жаңа айтты ғой, ота жасап жатқан кезде, сол кезде ғана түсіндім. Жаңағы өмір сүрмей қалам ба деп, өліп кетем ба деген сияқты. Бұл психологиялық жағынан да Расул өзін тұлға ретінде жоғалып қалмайыншы деп шыққан болу керек мүмкін менің ойымша. Және де сіздер бәрі сұрақ айтып жатырсыздар ғой. Олай істемеу керек еді, былай істемеу керек еді. Аллаға шүкір, дені сау, одан өтті ол өткен кезеңді үйтіп қозғамай қойыңыздаршы. Үйтпедің, бүйтпедің емес, міне әп-әдемі дені сау болсын. Бір жағынан ол да дұрыс. Бірақ та жаңалығы бар ғой, жаңалығы жәнегі айттыршы, еліктеп. Бірақ та ол ауру қайты шығу мүмкін деуіңші. Мүмкін өзің тұлға ретінде. Кімге ойыммен болмаса сөзіммен зиянымды келтірдім деген сияқты. Абай атамыз айтады, иә, жетісіне болмаса айына, тым құрмаса жылына өзіңе есеп бер дейді. Осы болып жатқан келеңсіз жағдайлардың барлығы бір белгі ретінде деп түсінбейсіз бе? Жаңағы анамен қарым-қатынастың, иә, жол апаты болды, осындай. Бұнда ойладым, бұнда талай толғандым. Негізі жұма сайын мешітте жұмаға баратынбыз. Жұма сайын осы іштей дұғамда анамды, әкемді, ағайын, туыс, бауырларын барлығын тілейтін. Мүмкін келді ма? Мен мына жерде қателестім, мүмкін енді менің де негізгі анама сыйлық жасаймын дегеннің ойымның да бір әсері осы. Демек сол ой жаңағы 3 миллионға деген мақсат осы жақтан туындап тұр, иә? Бұдан да бар. Түсінікті. Жарайды, бір жағынан Маржан дұрыс айтады, өткен шақты қозғағаннан не пайда деп. Бірақ мен бұл жерде Ерұлан екеуіңде енді той саласында қызмет етіп, Бекзат той саласында қызмет етіп жүрген азамат болғаннан кейін айтайын. Ауру айтып келмейді, кез келген адамға кенеттен басына жауа салады. Ол заказчигі бар ма, тойы бар ма, аманаты бар ма, 20 жыл, 30 жыл, 50 жыл, 40 жыл, 100 жыл күтсе де, ол тұра алмай қалса не болады дейді ол адам. Бұны форс-мажор дейді, ол кез келген келісім шартта жазылады бұл. Егер адамның денсаулығына қауіп қатер төніп тұрса, келісім шарт шарттарын орындамауға құқылы деген. Бірақ енді қараш, жарайды, ақша мәселесі деп отырмыз да, асабалар бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста сияқты еді ғой. Мен мысалы, егер асаба болсам және менің танитын досым болмайсың, танитын біреуінің басына осындай түссе, айтатын ем, жарайды, мен жүргізейін, гонорарын алайын, саған берейін. Өйткені өз қалтамнан қайырымдылық ретінде шықпаса да өнерім шығалады ғой. Сен бауырым уайымдама, үйінде жат. Ең болмағанда 2 ай біз сені асыраймыз, содан кейін көмегін бір жерінен қайтар деген сияқты. Неге ондай дүние жоқ деген сияқты? Білмеймін. Егер сізде сондай достар, сіздің достарыңыз сондай істемегенде, ойланыңызшы, сізде достарыңыз бар ма? Сол айтып отыр ғой, 500 адамнан 200-ға түсіп қалды деп. Ерұлан, онандай не жоқ па? Профессиональный честь деген, бір кәсіпкерлік бір міндет. Жоқ, біз енді қараңыз, енді шын, не істейміз, негізі алдап істейміз. Расул ауырған кезде,
Енді адамның басының жарысын ойып тастасын қалайшын бір айтыңыз. Оны мес, ол тойға шық баратқанын ешкім айтып тұрған. Содан кейін ұрысқан шығарсындар, ә? Жарайды, сандық ашайық, әлі де сұрақтар мен нелер көп? Сандық ашайық. Сандық, сандық, сандық. Сандық. Олан өзіңден бастайды. Олан. Расыл, шынды айтайын, қорқып тұрым. 13-ші жасыл болған. Негізі, мен қызыл ашам, сары ашам, бір мен түк шешпеймін берді. Ие. Түк шеше алмаймын. Мен енді саған тек өмірде сәттілік. Бұл ерде сен қанша тұрсың да өз бұйырғанды аласың. Онда Исатай да шығамыз. Исатай, сен не дейсің? Қарсы емес. Жасылма? Ие. 500 теңге ме? Сондай болсын. 10 мың. 10 мың болса да жаман емес. Ашамыз ғой. Кеттік. 5-ші сандық, 10! Сұрақ қойып ұрыс басталмай тұрғанда тағы бір сандық ашы сал. Бір сандық. Мен 15-сен қорқып тұрмын шынымды айтайын. 15-сен қорқып тұрмын дейді. 12. Сен де қорқасың ба? Мен негізі жасыл деп ойлап тұрғанмын. Бірақ Жанар ханым соңғы ойындарда интуициясы ішкі түйсігі шатастырып жатыр өзі. Мен де сенімсіз болып тұрмын қазір. Сол себепті мен білмеймін. Жарайды, Гүлдананы сұрадың ба, не кімді сұрадың? Гүлнар ханым. Гүлнарды. Көршілерімнен бастайым деген ойым басталған кезде негізі. Бірақ Гүлнар ханым жолатпай жатыр өзіне, бірақ сонда да. Білмеймін, мен өткен жолы қызыл ашып қорқып қалдым да 3 миллион ашқаннан кейін. 3 миллион жоқ енді, сорып қалдым. 3 миллион жоқ болғаннан кейін жасыл шығар. Ашамыз ба? Ашамыз, иә. Ашасыз ба? Кеттік, кеттік. 12-ші сандық, 12! Теңге, Сара! Жаман емес, шынымен де жаман емес. 50 мың теңге, Сара. Мен айтамды жаңағы болып жатқан дүниелер. Жарайды, өткен шақта қалды, сынақ ретінде ол сынақтан дұрыстап өттің. Біреулер көмектессе де, көмектеспесе де, өзіңе сенім өзің алып шықтың, бірақ шықпауың да мүмкін еді. Болашақты бұны қайталайсың ба, жоқ па, білмеймін, бірақ ол жерден бір таңым бар бар ғой. Денсаулық деген мен былай түсіндірейін. Не, тек қана осы бізге ғана тән қасиет пе деп қорқып қаламын да кей кезде. Өйткені, мысалы, дамыған елдерде, Еуропада бірдеме ауырмай тұрып дәрігерге барады, ауырмасын деп. Қай жерім ауырайын деп жатыр соны тексер, алдын алайын деп. Бірақ бізде, әсіресе қазақтар, мына қолым бар ғой, қанап түсіп қалды, мына қолымда тұр, мынаны не істеймін деп барады. Мына бетімнің жартысы ісіп кетті. Қойдың майы көмектеспей жатырды. Енді біз ойлаймыз ғой жаңағы қазақ десең, шыны керек бұл себебінде түсіндіріп берді маған дәрігерлер. Бұл бала күнде болған травма деді. Бала күнде болған травма мен жасым 30-ға келген кезде шықты. Сондықтан біз енді сауық сайранда күліп ойнап, күнде таңертең тұрып тамағыңды ішіп күліп ойнап жүргеннен кейін, еш жерің мазаламағаннан кейін біз де жүре береміз. Демек сен сонда бала күнінен 30 жасқа дейін бірде бір рет план дейді ғой. Ана кезекті тексеруден өтпегенсің ғой. Өткенмін, жай сырттай. Бірақ МРТ-ға мен түспегенмін ешқашан. Өмірі. Өмірімде бірінші рет сол кезде болды. Мәссаған. Шах мырза. Флюора бірдеме керек болды. Флюорография түсетін кезде мысалы басқа ұлттар болса, олар міндетті түрде түсіп, өздері көріп тексеріп алады. Бәрі жақсы екен. Бізде олай емес. Бересаш, уақыт жоқ. Мен негізі осын айтайын дедім, сіз мен ойымды оқып қойдыңыз ба?
бізде қазақтар айғашын соңына тақ алған кезде барады ғой кез келген нәрсеге. Мен де соны айтайын дедім мен. Бірақ бұл қаншалықты дұрыс, бұл күлетін зат па? Бұл күлетін зат емес, негізі. Күлкілі зат па? Сондықтан күлетін болсын, күлмейтін болсын, бәрі ол қоғамда кеткен нәрсе ғой, бітті ол мысалға асығып тұрады, барасың мысалға, жаңа Бекзат айтқанда ақша бере саласың, ала саласың. Ол бітті кеткен, оны өзгерте алмайсың, ешкім өзгерте алмайды оны. Сандық Марат аға. Марат аға. Бүгін бір дауысыңызды естідім. Иә, сол сөйлейін десем, бермей отырып, қолымды көтеріп, сыпайылық көрсетіп тұрмын мен. Мен бір жағынан бірақ жаңа бәрін етіп атсыңдар ғой, Зарина дұрыс айтты, бір жағын ерлік жасады. Шын, мен бәрін мақтаған дұрысақ, бәрін ойбай жақсы, денсаулық керек үшін бірінші ақша керек, дұрыс па? Бір жағынан жақсы питание керек. Дұрыс айтасыз. Шын, бірақ мына мида өзі дұрыс еткен шығар, жаса деп тұр ғой, бардың ерлік істеді деген сол. Бірақ ол болмағанда сен может осы жерде тұрмас едің, сол күні шығып кетпегенде. Жатсаң, ол шай емес, сен үш жыл жатып қалуың мүмкін. Өйткені мен қозғалмайды, өзі қозғалмайды. Шын ғой, мә. Адам жатай бер, ұзырай бер, босай бер. Мына миың да босап кетеді, сіз айтам. Біз мына шауып жүгірген сайын адам өзі жүгіре бер. Тұра тұр, тұра тұр айтпай. Адам өзі жүгіре бергісі келеді. Шын ғой, сол сияқты. Адам өзі бір шықпаса ақырындап томпия бер. Томпия бер, томпия бер. Жүрсіндік керек қой. Сол сөзін өшелеп тұрсың бір жағынан. Қамен сандықты ашамыз. Бір жағынан жаңа тамат алып тұр, тамат алып та оңай емес. Жоқ, Марат аға, бұл жерде сіз айтып жатсыз ғой, мысалға ақша керек деп, иә? Кедей бай болсам дейді, бай құдай болсам дейді, ақшаға ешқашан жетпейді. Ешқашан ақша жетпейді. Айтқан жақсы ғой. Жарайды, Марат аға, Марат аға. Аға, сандырашы. Бір минут, Расул, біз екеміз мамасы, папасы болайық, мысалы. Бізбен ақылдаспады. Жаңағы авария болғаннан кейін сен кімге жүгірдің бірінші? Анаңа жүгірдің ба? Сенің басының зақым тигенде сен анаңа? Негізі әкем ғана білді, анам білген жоқ. Біздің баламыз екеуміздің. Немесе саған айтты? Бар жұмысқа бар дедіңіз ба? Енді деп айтпайсың ғой, жатып үш ай жат деп айтпайсың. Өзіңдікі баласы ғой. Біреудің баласы болса жұмысқа шық, өзіңдікі болса жоқ, үйде отыр. Конечно, а сіз айтып жоқ, бірақ ол ана еңбек пен немен тойтқазан. Операциядан кейін өз өзін тастап. Кімге жүгірдің сен? Өзің. Анаңа жүгірдің ба? Расул, ол жүгірдің ба? Өзін тастамай ары қарай жалғастырды. Сондай барлық қиыншылыққа. Марат Ерғозов, 9-шы сандық, ол! Жүз мың теңге сары, жаман емес. Енді керемет бір лауазымды қызметкер болмаса, соның тойына арналып бір сценарий жазғанын әлі көрген жоқпын. Неге бұл үрдіс бар? Себебі стилистика деген нәрсе бар тойда. Жаңағы кісінің өзінің қалауы бойынша біз кез келген сценарий жасауға дайынбыз. Бірақ әрбір сценарийдің өзінің сомасы бар. Әрбір сценарийдің өзінің шығыны бар. Арнайылап бір темаға, стилистикаға, бір тақырыпқа тойды келтіріп жасау үшін оған басқа әртістерді жалдау керек, басқа жаңа шоу бағдарлама қосу керек, безендіру басқаша болу керек. Оның барлығы ақшаға айналып кеп ақшаға тіреледі. Менің сұлтау сияқты. Жоқ, Ерлан. Ақшамен берген болмай ма? Маған сөз берші. Иә. Аха. Жарайды. Аха. Банк ұсынысы қабылданды. Сонымен, құрметті достар, қазір өте қауіпті кезеңге келдік. Бұл 4-ші банк ұсынысы. Және қазір 3 ақ қана жасыл, 2 ақ қана сары және 3 қызыл сандық қалды. Демек, жолдасаң кезекті кезеңде 3 қызыл сандық ашылып кетуі әбден мүмкін. Сондықтан қазір банк ұсынысы жайлы дұрыстап ойлан. Ал мен айтайын. Банк ұсынысы кішкене жетпей қалды. 95 мың теңге. Көрермен 100 деп бастаған еді, кішкене жетпей қалды. 95 мыңдық ұсыныс кәдімгідей анаңды таңғалтқың келсең, 95 мыңға да жақсы сыйлық жасауға болады. Болады, әрине. Бірақ, нартау өкел. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдаймын.
жолдаймыз. Жанағы әдемі басталды ғой тақырып. Анаңа сыйлық осы шақтан, жанағы балғынның сұрағынан бір ой түйдің бе дедің, деп сұрады. Сен айттың, түйген ойым сол анаға көбірек көңіл бөлу керек екен, сыйлық алу керек деп. Қалай ойлайсың, мәселе сыйлықта ма? Жоқ әлде көбірек көңілде ме? Расул, бүгін ұтыс болса да, болмаса да, сенің анаңа ең үлкен, ең қымбат сыйлығың, ол сенің денсаулығың, сенің амандығың. Сол үшін ақша деп нетпе, сен аман болсаң. Гүлнар, ана дегенде сіздің жүрегіңіз ерекше ғой енді. Сол мен айтатын сөз Жанар ханым айтып кетті. Анаңа ана үшін баласының денсаулығынан асқан сый жоқ. Дені сау бала, ол анаға үлкен сый. Аман есен жүргеніміздің өзі анамыздың алдымызда күліп ойнап, соның өзі бір үлкен сый. Иә, дұрыс қой. Мен шақырда рұқсат болса, иә. Жоқ, мен анам қазір жанымда емес негізі. Менің әкем де, анам да ауылда. Иә, иә. Ауылдың азаматтары, иә, қара шаңырақта отырған кісілер, үлкен кісілер. Енді біздің ауылда қара шаңырақ болғаннан кейін, ол жақтың да тұрмыс тіршілігі бар, ол жақтан да қаны сіңіп қалған адамдар ауылға. Мен ол кісілерді бұл жаққа тарта алмай келе жатқаныма бірнеше жыл болды. Соны тарта алмай, қазір мысалы анаң ана жақта тұр деп елестетші, мама, бір айға келіш, мен сені қыдыртамын деген сияқты бірдеме айтсаң. Бір айға емес, өмір бақиға келіш. Сол көндіріп көр. Біз бүкіл Қазақстан болып көндірейік. Мама, енді тек мама дей бердік, әкем сыртта қалып кетті. Әкемді жақсы көремін, ерекше жақсы көремін. Мен бірінші ақылдасатын кісім әкем. Әкемнен асып ешқайда бара алмаймын. Папа, мама, сіздерден жанымызға шақырғымыз келеді. Жанымызда болғандарыңыз үшін, біз үшін ыстық рахмет. Қазір өз атымнан, артындағы екі бауырымның атынан айтып тұрмын. Сондықтан осы жаққа қарай таза ауада, табиғаттың аясында, таудың бөктерінде керемет өмірді осы жақта жалғастырайық. О, керемет, дұрыс. Мен осы пікірге қосыламын. Және Расул, қазір олардың да саған берер жауабы бар, экранға назар аудар. Мен өзім айтарым, сен мен үшін орны бөлек баласың, өйткені сен менің тұла бойы тұңғышымсың. Бүкіл бар қолымнан келген білім болсын, өнер болсын, барлығын мен сендердің бойларыңа сіңіруге осы уақытқа дейін жұмыс жасап келгенмін. Ұлағатты үлкен жақсы азамат болсын, елім, жерім дейтін сондай азамат болсын деп тәрбиеледім деп ойлаймын. Сондықтан ұлым, саған тек сәттілік тілеймін. Әрқашан тек алда болып, ата-ананың үмітін ақтап, артынан ерген інілеріңе қамқоршы болып, алдындағы үлкен ағаларыңа, аталарыңа ізетті ұл болуыңа шын жүректен тілектеспін. Тек қана алға жақсы-жақсы сөздер айтып, енді мен жеткізе алмаймын, сондықтан барлық қатысушыларға үлкен сәттілік тілеймін. Сен өзің анаңнан аумайды екенсің ғой. Аузынан шықпағандайсың, ә? Қандай? Сұрағым бар еді. О, сұрақтар көп. Сандыға шай. Сандыға шай. Иә. Ұланға кеп тоқтап бағана өтіп кеттім, ұланды ашып тастағым кеп тұрсын. Ұланды ашып тастайық. Сарғыма қызыл шықпағым. Жасыл да алмақты. Ашамыз ба? Ашпасақ көрмейсің. Ашайық. Ашайық. 14-ші сандық. Ол. Рахмет, рахмет, рахмет. Керемет. Өте жақсы, өте жақсы. Е, Марат аға. Құрметті асабалар, бізге де сөз беріңіздерші. Білеміз, сіз сапталарыңыз. Сандық, сандық. Құда қалайлырға сіз сөз беріңіз. Тамада, тамадасы мен. Бұлдан айтсыз. Ойы әртүрлі бәрі. Аша ғой, аша. Кім Анарбек айтып жатыр ғой, жеп жеңіл ғой деп, онда бәріміз асаба болып той жүргізіп айтып кетпейміз ба? Иә, әр тойда
тілекті соңғы бердің деп ренжейтін апаларымыз. Құдаша. Құлданаға. Да, миллион емес па? Құдаша. 500 мың емес па? Еркін ба? Еркінді көр. Ох, еркінді көр. Ашайын. Мүмкін 500 теңге шығар. Әлде ашпаймыз. Дана кеше 3 миллион ашып бергеннен кейін қорқ. 3 миллион жоқ қой? Ол Құдашам ашып бердім ғой. Құдаша айтып отыр деп. Жерлесің ғой сен. Мен Құдашаңнан да жақынмын ғой. Иә. Сонымен. Басқасын ашасың. Еркін бар. Еркін. Еркін. Жоқ, Милен. А, жоқ, Милена. Жоқ, Ерасыл десең. Сонымен. Сен біреуін таңда бірден ашам. Милена. Милена Назарова. Ашасың содан кейін айтасың, иә? Иә. О! Расул, есіңде болса сенің ойының Николдың сандығынан басталған. Yeah, есімдермен басталған. Бір теңге шықты. Содан кейін Игорь екі рет саған жасыл ашып берді. Бәріміз айтқанбыз, Милена анашы енді деп. Милена өз тоқтатпыса, содан кейін енді кішкене сасқалады. Сұрағым бар еді осы жерде. Енді Гүлдананың сөзін бір қорытындылап өтейін, иә. Бұл негізі үлкен мәселе, шыны керек. Ауылдық жерде туып өскен азаматтар үшін бұл шыны керек үлкен мәселе. Өйткені баланы ата әженің қолына не үшін тәрбиеге берген бала күнде, себебі өзі 20-ға енді толған адам кімді баланы қалай тәрбиелейді деген сондай ой туындаған менде. Сол үшін оны кішкене бала тәрбиесінде опыты бар адамдар тәрбиелесін деген оймен ата әже тәрбиелеген деп ойлаймын. Мен сондай тұжырымға келдім. Өзі 15-20 жаста ата шеше болып отырған балалар, қазіргі уақытпен айтқанда бала ғой 20 жас, балалар қалай бала тәрбиелейді деген. Иә. Одан жаман болмады. Ол кез бөлек. Ата әженің тәрбиесін көрген адамдар өте ерекше. Жарайды, онда сандық аш. Еркін дашық. Еркін қамбар, үшінші сандық. 10! 10! 500 мың қызыл. 500 мың қызыл, бірақ жаман емес. 500 мыңның, 500 мың деген ең төменгі қызыл сандықтардың бірі. Еркін не елді? А, кеш. Хабарласасын банкқа. Иә, тыңдап тұрмын. Аха. Рахмет. Сонымен банк ұсынысы. Екі қызыл сандық қана қалды. Екі сары және бір жасыл. Қателессең, мәз емес жағдайың. Қателеспесең, миллионға қол жеткізуге болады. 135 мың теңге. Wow! 135 мен ұйықтағы білім алған мектебім нөмірі. Қызық екен. Сондықтан мүмкін қолдайсың ба? Жоқ, әлде жолдайсың ба? Жолдаймын. Жолдаймыз. Ал енді пікір таласа беріңдер, уақытымыз көп қой. Қандай сан? Бекзат. Бекзат. Бекзат өзіне сенімді емес, бірақ байқап көрейік дейді. Білмеймін, ашам десе ашып көрсін ғой. Бәрі ашылатын сандықтардың бірі ғой. Ашайық, ашайық, Бекзат. Ақшамыз, иә? 10. 10! 200 мың сары. Уф. Өте қызық. Тұжырымға кеп отырмыз. Қара, 16 3 миллион қызыл болса, 17 сары, 15 не жасыл болады? Жасыл, 15 жалғыз қалған. Не қызыл болады қатар тұрған?
15 жасын сияқты. Бұл ашу үшін кәдімгідей жүрек керек, жүрек. Маржан, осы уақытқа дейін жасыл ашып келдім, маған қазір қызыл сияқты. Мен бірақ сондайым бар, жасыл-жасыл ашып келемін да, оның шеберді қызыл ашасам. Жасыл-жасыл, бірақ сіздер бойынша жасыл. Мен ашшы, бірақ қорқамын. Сонымен бар жолға Ерасыл. Ерасыл. Айта ғой, Ерасыл ашылады ғой, е? Де. Аға, айта бер. Мен жасыл деп сен келемін? Әр ойында. Ал? Сол жерде Мәкең мен Жәкең ойлар кетеді. Статистика бойынша Ерасыл мұна қалай өз. Соған кейін өзіме сенімсіз болып қала берем. Мен қазір біліп кетіп тұрған жоқ. Шыны керек, Жәкең бастаған кезде мен миым қатып кетеді. Мына жер андай, мына жер андай дейді да, сөйтіп қызылды ашып бастайды. Сөйтіп мына жер жасыл деп қызылды ашады. Мен біліп тұрған жоқ. Ерасыл, Ерасыл. Ерасыл 15-ші сандық. Жасыл, Ерасыл. Қызыл да болуы мүмкін, жасыл да болуы мүмкін. Жасыл, Ерасыл. Ол! Қызыл! Дұрыс айтыңыз, мен де айтыңыз. Расыл, қатты уайымдаудың және көңіл түсірудің қажеті жоқ. Өйткені егер қазыл жасыл сандықты тапсаң, 300 мың мен 1 миллионның арасында қаласың. Ұсыныста соны осы көрсеткіштердің арасынан болады. Және кем дегенде 300 мың ұтасын, егер 20 мыңды алып тастасаң. Мына сандықтың түсі қандай? Қызыл екеніне күмәнің бар, жасыл ма, сары ма? Сары. Менде жасыл 20 мың бар. Сары сияқты. Онда жасылды тап. Давай, тезірек. Менде 20 мың бар сияқты. 20. Бірақ ренжіме. Өзі айтсын. Қалай ренжіме, миллион шықса? Гүлжан, жап, ой. Гүлжан, қай сандық? Давай, 20. 20 ма? 20 ма? 20. Ай, құдаша. О! Қазадың қыз? Ой, ашық айт мені. Естідім айтқаныңды. Бірақ ренжіме дедім ғой. Иә. Жарайды. Болды, болды, болды. Ах, банк ұсынысы қабылданды және бұл соңғы ұсыныс. Ең қызығы, Расул, ойынның басынан аяғына дейін 11-ші сандық қызыл деп келдің де, дәл соңғы сандық ашылардың алдында күмәнім бар деп шықты. Неге? Себебі мен ойлағам, қызыл болғанда да мен үш шығар деген ой болған. Үшінші 3 миллион ашылған кезде мен сол ойым сынып кетті. Қазір қалай ойлайсың, қызыл ма, сары ма? Мен бірінші рет осылай соңына дейін қалып тұрмын шы.
10 мен 11 екеу қатар тұрсыз соғанда. Мен де бірақ басында ойлаған мына онда немесе 1 теңге, 10 теңге, 100 сондай. Ондықтар немесе 1 миллион деп басы. Лаканза, лаканза. Банк ұсынысын тыңдағым келіп тұр, білмеймін шыны керек. Банк ұсынысы! Миллион. 385 мың теңге. Егер 300 мың сенде болып жолдасаң, 85 мың ұтыласың. Егер миллион болып сенде қолдасаң, 615 мың теңге ұтыласың. Мен әнді көп, көп осындай осы сәтке түскен кезде көбісіне айтатын. Айырмашылық үлкен емес, соңына дейін барайық. Көрейік, қызық болсын бізге де сізге де. Сикс. Рахмет. 85. Олай ғой, иә. Бірақ сияқты бар, бірақ, иә. Жолда я қолда дегендің сөздің мағынасын тереңірек қазір түсіндім. Осы сәтте түсіндім. Қазір қолымда тұрды 385. Бірақ жолымда не миллион тұр, не 300 тұр. Енді қарап тұрсам, айырмашылық аса қатты үлкен емес. Сондықтан 85 мыңға мен тәуекел деп бел буғым келіп тұр. Түсіндім. Бірақ нақтылап алайық. 385 мыңдығы ұсыныс қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдаймын. Миллион бар ғой, я бұл жерде. Бар! Қазір Расул, ең соңғы сұрақтың ең үлкен жауабын аламыз ғой. Миллион шықса миллионер боласың, шықпаса 85 мыңды тәуекел етті. Көмек болсын саған, экранға назар ауды. Ассалау алейкум, жоба ұйымдастырушылар мен жобаға қатысушылар. Бүгінгі сіздер ұйымдастырып отырған жобаға менің ұлым Расул қатысып отыр. Мен ұлыма алдына қойған мақсаттары орындалып, осы жобаның жеңімпазы атануына тілектеспін. Біз саған сәттілік тілейміз, сен жеңімпаз болуға лайықсың. Байқадың ба? Расул, байқадың ба, сенің суретің іліп қойыпты? Керегеге. Қызыңды ұстап тұрсың қолыңда. Әкем Асқар тауым. Әкем Асқар тауым, әкем хат жақсы көріп, әке тұрған кезде ешқашан алдына шығып сөйлемеген абзал. 11-ші сандық. 11. 300 мың теңге. Демек жасыл сандықтар ханшайымы. Маржан, 5, 4, 3, 2, 1. Көрсет. 1 миллион теңге. Расул, не болса да 300 мың теңге. Бұл сенің жеңісің, бірақ сенің нағыз жеңісің. Бүкіл Қазақстанның алдында ата-анаңа жаңағы жүрек жарды сөздеріңді айтқаның. Сәттілік тілеймін, енді ауырма. Рахмет. Расул Әмірбеков 300 мың теңгені қалтасына салып, қолдая жолданың жеңімпазы болып қайтып келеді. Ал енді келесі кезекті бас кейіпкер кім болады екен? Оның жауабын сәлден кейін береміз. Мен Әмірбеков Расул, қолдая жолда бағдарламасының қатысушысы. Бүгін банк ұсынысынан бас тартып 300 мың теңгенің иесі атандым. Егер сізде 3 миллион теңгенің иесі атанғыңыз келсе, төмендегі сайтқа кіріп, сауалнаманы толтырып, біздің қатысушы атаныңыз. Келіңіз, күтеміз. Құдаша деп. Құдаша деп. Құдаша деп.
Я құрметті көрермен, өздеріңіз куә болдыңыздар. Жаңа ғана Құдаша Ұлмекенге көмектеспесе де, Расулға көмектесті, бірақ қазір біз жаңа қатысушымен танысамыз. Жаңа кейіпкерді анықтаймыз. Ендеше, қолдай жолда, жалғасат! Таңдалды. Сандықтарды таңдап, енді қазір. Рахмет. Сіздермен бірге жаңа қатысушылармен танысайық. Және 17-ші сандық ұстап тұрған Қарагөз Ару бар. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Балғабаева Қарагөз. Көзіңіз шынымен де қап-қара екен. 3 миллионды не үшін ұтып алуға келдіңіз? 3 миллионды кредит төлейін деп келдім. Не үшін алдыңыз оны? Не үшін енді... Той жасау үшін? Жоқ, жоқ, жоқ. Той емес, клип түсіру үшін алғам. Ааа! Бене баян түсіру үшін. Демек сіз әншісіз. Деп қалды. Міне көрдіңдер ме, Еркін, Николь? Сендер 3 миллионды клип түсіру үшін, ән жазу үшін ұтуға келдіңдер. Мына жерде Қарагөз несие алып, енді соңды жабуға келіп отыр. Мақсаттарың бірдей. Ең басты проблема менікі деп ойлаймын. Аха. Маған ақша қатты керек. Көмектесе екендіше. Қарагөз бүгін ортаға шығу әбден мүмкін. Және Қарагөзбен бірге бізге бүгін қатысушы боп қосылған Ернұр Шауқарып деген батыр жігіт бар. Ернұр, қош келдік. Қош көрдік. Барлықтарыңызға сәлем. Аты жөнім Ернұр болады, жасым 21-де. Осы 3 миллионды ұтып жатсам, егер де осы өзімнің саламда оқып жатқан реабилитация саласы, өзім реабилитологпын. А, дәргерсің? Дәргермін. Мәссаған. Бірақ Қытайда оқитын дәргермін. Мәссаған. Қытайда оқитын дәргерсің. Қызық екен, көбірек білгім келіп тұр. Бірақ қана сұрақ, реабилитация қандай? Отадан кейінгі реабилитация? Отадан кейінгі. О, керемет, керемет. 3 миллионды жаңағы сол реабилитацияны біліктілікті көтеру үшін жұмсайсыз, е? Қытайда ма, Қазақстан ма? Қазақстанда әрине. Қазақстанның деңгейін Қытаймен бірдей қалым келеді өзім. Қолымнан келсін. Қолымнан келсін, оның үстіне 7-ші сандық ұстап апты. Бәлкім ортаға шығып, қазір жақынырақ танысармыз. Бірақ ортаға шығатын қатысушыны бізде анықтайтын рандом ағамыз бар. Жанар мына жерде пенсияға шығам ба деп қорқып отыр, рандом ағаның көзіне ілікпей. Сондықтан рандом аға ескеріңіз, таңдайық. Сегізінші сандық Милена. Қош келдің ортаға. Қош көрдік.
кішкене сараптауға бізге жеңілдеу болады. Көрші санды ашқан дұрыс. Мен де қызыл. Мен сені қазір арманыңды алып қойғымда келіп тұрған жоқ. Ұрыс керістің энергиясы деген ақшаны қашырады. Банк ұсынысы көп созбайын бірден айтайын. Елена, өзіне сен алмай тұрған сияқтысың ғой. Енді кешелі бер ойлағамында кеше кетемін ба деп, бүгін өзім таңертең білгенмін кететін. Бірақ дайындалмай келгенімде онша киім, анау шашымды онша жасамадым. Сен сұлусың! Рахмет! Өзіме достар тауып, одан кейін қазір қимастық болып кеткім келді. Иә, алдында кеткім келіп еді, енді қазір кеткім келмей қалған кезде. Сандықты ала салдыңда жүгірдің ғой ешкімге қарамай. Мен де Манарбекке тисейін деп тұрғам, әншейінде қыздардың сандығын алып шығу үшін Миленаға не аллергияң ұстап тұр ма не? Жоқ, енді қараматты өзі былай ала салды. Ерланнан қуанып келе тұр бірден. Иә, тез тез қашып кетті. Солай ма? Ерланнан қашып жатсың ба не? Тез кетейін. Манарбектен Ерланнан ба, тез тез өтіп кетейін деген ғой. Дұрыс, дұрыс. Милена, енді дайындалмай келгенің көрініп тұр. Өйткені Милена әдетте кәдімгі белін көрсетіп, ерекшелетіп, бүйтіп белдік тағып алатын. Бүгін белдік жоқ, иә? Енді кішкене. Кішкене ғана. Кішкене ғана. Қатты көрінбейді. Қатты көрінбейді. Бірақ енді 3 миллион ұтуға көмектесін деп тілеймін. Отыр. Елена Назарова, сонымен жақынырақ танысайық, 3 миллион ұтуға келдің, бірақ 3 миллион не үшін қажет еді, есімнен шығып кетті. Негізі, енді көп нәрсе қажет қой, бірақ біріншіден несиемді жабайын дегенмін, одан кейін би студиясын ашқым келеді. Би студиясын ашқым келеді, қандай би? Брейк-данс, ерасыл мысалы мына жерде тұр. Жоқ, негізі неше түрлі билер болса дегім келеді, бірақ негізінде өзім кей-поп, фристайл, хип-хоп сол бағытта. О, онда ерасылмен бірге жұмыс істейсіңдер ғой. Егер мүмкіндік туындап жатса. Бәрі мүмкін. Гонорармен келіссек дейсің ғой. Иә, ашып жатсақ, егер қызықты болса, әрине. Ойыннан кейін келсек. 18-де 3 миллион көрсетсең, тегін жұмыс істейсің, білесің ғой. Жарайды. Жарайды, келістік. Милена, сәттілік тілеймін саған, қолдап жіберейік. Қолдауға келгенде бүгін Жанерке ерекше, секіріп жатыр, билеп жатыр. Құрбы боп үлгірдіңдер ғой деймін. Иә, міне, құрбылар. Мен саған ойын шарттарын түсіндіре кетейін тез-тез. Өзің де білесің, бірақ бұл менің парызым. 22 сандық бар мына жерде. Біреуі сенікі, нөмірі қандай еді, құдай ау? 8. О, шексіздік. Өзіме 8 ұнайды. Шексіздік саны. 22 сандықтың ішінде 22 ақша сомасы жасырылған. Қай жерде қандай ақша жатқанын ешкім білмейді, тек қана тәуелсіз сарапшы ғана біледі оны. Біздің мақсат және міндет жасыл сандықтарды көбірек ашу. Неге? Өйткені 6 рет банк қоңырау шалады және саған ақша ұсынады. Ақша ұсынған ақша мөлшері көбірек болсын десең, онда жасыл сандықтарды көбірек аш. Сары сандықтар ашылса өзгермейді, қызылдар ашылса, онда 3 миллионға жету қиындап кетеді, ұсыныста төмендеп кетеді. Сондықтан мына 8-де қызыл сандық бар деп сенсең, ештеңеге қарамай соңына дейін бар. Осы сандықтың ішіндегі ақшаны аласың өйткені, ал егер 8-де қызыл емес, мүмкін жасыл болатын шығар десең, онда уайымдама, бірақ қызыл сандықты соңына дейін қалдыр. Дайынсың ба? Дайынмын. Мен сөйлеп-сөйлеп аузым көп кетті, ендеше алғашқы кезең 5 сандықты ашудан тұрады. 5-еуін ашамыз, алғашқы ұсынысты аламыз, бәрі жақсы болады. Бірден тілектен бастаймыз ба? Ал, тілек кезегі, сөз кезегі Марат аға, өзіңіз асабам дедіңіз ғой, берсеңіз балығыңа. Ассалаумағалейкум, халқым деп. Өзі сүйкімді, әдемі, өзі педагог, жүргізуші, ведуші. Балың ханымға беріп қояйық. Ду болса бұлақтан. Біздің арамыздағы негізі қуыршағы деп айтамыз өзіміз Милена. Өзі қандай сұлу сүйкімді болса, мінезі де өте көркем. Енді қыз баласы болып өмірге келгеннен кейін біздің өмірлік жарымыздың болуы ол парыз, міндет. Сондықтан өзіңе бір қысқа ғана тілегімді айтып жіберейін. Саған сезімін смайликпен емес, шынайылықпен білдіретін.
көңілін лайкпен емес, байппен танытатын, сүйген жарын ағасына емес, анасына қарап таңдайтын, адамдығынан адалдығы бегер азамат жолықсын. Түр! Өй де! Рахмет! Қақта кесен балама? Өй! Сол 3 миллион бұйырса, біз көмектесеміз. Рахмет! Милена, Милена! Сандық ашайық. Миленаны түсімде көрдім. Жоқ, сен енді бастама. Милена, мен сен өзіңе де айттым ғой бағана. Еше осындай қып-қызыл киіп апты да жылап жүрші. Не болды десем, біреу маған тисе береді, маған тисе береді деп. Енді керісінше болсын, өңінде қуанып 3 миллион ұтып кетті деп. Бүгін бәріне айтамыз. Сандық! Кесет бар кезде. Сандық дейді. Сандық! Сандық! Ерулан, көршім мен аш деп тұр, бірақ Ерулан. Алдында 14-те алдында болды менде. Жасыл шықты. 200 жолда жасыл шығады деген ойдамын, Милена ханым. Енді мен саған шынымды айтамын, Милена ханым, негізі ризамын да, біз өзіміз қазақтар өз тілімізде сөйлей алмай жатқанда, басқа ұлттың қыздары енді қазақша сөйлеп тұрғанда, шынымды айтамын, қуандым. Қосын енді саған жасыл ашып бергім келеді. Енді пікіріңе рахмет, Ерулан. Кішкене қоя тұрайын деп тұрмын, қазір ойлап тұрғаным. Қоясыз. Білмеймін, енді қазір Жанар ханым сізден сұрайыншы. Жанар. Сәлістік әдемейм, енді бірінші маған түсіп тұр. Миленаны, негізі Миленаға жақсылық тілейм, жасыл деп үміттенем, ашайым. Бірден ашайын деп көне салдыңыз. Бесті ашайын. Енді маған түсі отыр көзі. Жәрет, енді 22 сандықтың бәрі жабықтыр. Біреуін ашайық болмағанда. Е, бастайық. 5-ші сандық Жанардан бастаймыз. Ол! Жоқ, жақсы бастама, 10 тенге. Бір тенге емес, әрине, бірақ ол да жаман емес. 10 тенге үлкен қуаныш. Шақ, мен қорқайын едім, жөте мұне ақтан ұрға таптак бетесі сияқты. Неге? Рамат шыққанда да бейтіп қуанбаған шырма. Әй, осы бар ғой, Миленаға сенің түсінде тиіскен Манарбек сияқты, е? Бүгін тисе берсінші, бүгін негізі. Манарбек біздің декорацияны сындырған, бірақ қана қатысушы бар. Біз мұна жерге кәдімгідей уайымдап тұрамыз. Манарбек мұнаның үстіне секіріп, мұна жақтан сындырып, құдай-ау деп. Бір күні сандықтың ішінен шықпаса болды. Ие, ие. Манарбек, енді бір теңгені ашса, анау 4-ші сандықтан. 9-ды ашып көрейікші. А, 9 Зарина. Зарина деп арамат айтқандай. Мен, Милена, сен құттықтаймын ортаға шығуыңмен, бірақ мен 9-ды 8-дің көршісі болғандықтан қоя тұрғаныңды қалап тұрмын. Егер аш десең, ашып берем, бірақ мен қорқып тұрмын. Қорқып тұрсың. Бірақ өзі таңдағаннан кейін ашылсын ба? Жоқ. Ойландырайын, кішкене жүрегім қобалжып тұр, негізі білмеймін. Қобалжы ма? Зарина, Зарина, кішкене сараптауға бізге жеңілдеу болады. Көрші санды ашқан дұрыс. Қызыл шықса не істейсіңдер қазір? Не жеңді? Қызыл санды жасыл не қар екен? Бір қызыл шығу керек, бір керек біз қай жақты? Не, тоғыз. Қойылған. Қойылған. Бес санды қой, ашайықшы тезірек. Өзі қар аш десе, ашайықшылар. Үшті ашайықшы. Үшінші сандық Жанерке де, Жанерке бүгін ең белсенді қолдаушы. Жанбүйір. Бір теңге болсын, ашамыз ба? Ашам ба? Ашайық! Ашайық, үшінші сандық, ол! Өт
Қатысыңыз. Екінші сандық ашылды, жақсы келе жатырмыз. Қалған іше өте жасыл болсын деп тілейм. Сонымен, Милена, сенімен жақынырақ танысайық, ә, өлі? Есімің Милена, есіміңді кім қойды деген сұрақ бірден туындай. Содан кейін жаңағы ұлтың кім деп сұраған кезде, бірнеше ұлт бар менің қанымда дедім. Қазақ қанында бар ішінде, ә? Өзің дұрыстап түсіндіріп, нақтылап жіктеп берші. Негізі ұлт мәселесіне келетін болсақ, осы сұрақ жиі қойылады маған. Ол дін және сол атым туралы. Мен көп бәрін айта бергім келмейді, ренжитіндері бар. Анаңның ұлты, папаңның өйткені қазақ. Анаң қазақ жартылай, бірақ негізі қазақ. Өзі қазақпын деп, сол дүниеден өткен ғой, қазақпын, мен бәрібір қазақпын деп. Ал әкем Беларус. Есіміңді кім қойды? Есімімді негізі Мелания деп қою керек болатын. Мелания? Иә. Одан кейін кішкене ойлана келе Милена деп сол атам жақтардан солай қойған. Атаң жақтардан. Дұрыс, дұрыс, түсінікті. Жалпы қай өңірде? Осы Алматы өңірінде туып өстің бе, жоқ әлде? Иә, осы атам да бәрі, әкем де осы Алматынікі. Алматы қаласында туып өскен. Осы жақта мектеп оқыдың, осы жақта жоғарғы оқу орнын бітірдің. Иә. Мамандық бойынша кімсің? Мен негізі хореограф, балерина. Оу, нағыз. Сүректі. Жоғарғы болғанда колледжді бітіргенмін. Иньязда бір жыл оқыдым, одан кейін сол, бірақ бітірген жоқпын. Бітірген жоқ. Иньяз болғанда Алатау участный колледж болған. А, сүректі. Екі жыл оқып. Неге үлкен сахнаға шығып балет билемедің деп қазір сұрақ қоям, бірақ сандық ашқаннан кейін. Сандық! Уу, сандық! Жетінші сан. Жеті Ернұрда. Ернұр, ал. Ал, не дейм, Милена, сен мен танысқанына қуаншысын, мына жерде бәрімен де. Иә, танысып үлгерген жоқсыз. Сені құттықтаймын, осы орынға барып, енді қазір алдағы уақытта 3 миллионды ұтасын деген сенімдемін. Рахмет. Саған сәттілік тілеймін. Енді өзің соңғы сөз сенде, аш десең мен ашамын. Бірақ мен өзіме ұнайтынсан 8, сенде ол. Өзімнің туылған күнім. Милена, ашпай қош. 22. 22, Фариза. Мен ашар алдында саған сұрақ қойсам бола ма? Әрине. Сен осы кей-поп деген жаңағы культура болады ғой, соған қалай келдің? Неге таңдадың? Оған келмейді ол вирус. Жоқ, енді ол деген, мен үшін ол бір жат нәрсе, білмеймін. Вот ұнамайды маған. Кей-поп. Елдің бәрі қаз кей-поп. Ол бізде кей-поп. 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 Мен оны түсінбейін да... Сенікі кей ма, кей ма? Кей-поп. Кей-поп. Қазір ұлдар қазір шаштарын сарыға бояп, линза кейіп. Мен түсінбеймін оны. Немнеге ол қазақ кішкене... Қазақ жолымен жүрсен деген? Жоқ, сонда емес. Жоқ, маған ол... Қазақ деген даму көріп қойады? Жоқ, енді кей-поп культура деген? Жоқ, сенегіз заманауи тұрғыдасыз. Кей-поп культура. Жоқ, бірінші кейсіп. Жауап бер кетейінші. Сен жақсы. Мені серік ең жақын сол салаға. Бірінші сұраныз кей-поп ол не? Сол қыз сізге түсіндіреді. Соған қалай келдің? Или саған ұнай ма? Маған өзіме ұнайды. Не үшін ұнайды саған? Негізі, кішкентай кезімде әйтеуір көрдік қой қыздар білетін шығар, Сейлор Мун деген. Ол ұнайды маған, енді ол мультфильм ғой. Кішкентай кезімде сол тәрбиені алған шығармын, білмеймін, ойлайтын осы мультфильмдегіндей болса адамдар деп. Кейін мүмкін сол есімде қалып қойған шығар, білмеймін, 5 жыл бұрын, 6 жыл болып қалды. 6 жыл бұрын өзім қатты травма алып, аяқта тұра алмай, билемек түгілі өзім... Жүре алмай қалды? Иә, дұрыстап жүре алмай, микроинсульт болып, травма болды сол. Енді кішкене түңілген кезім болды. Сол кезде теледидар қосып, бір ән әуен естідім да, өзіме ұнады сол, корей тілі өзіме негіз ұнайтын, жапон, корей тілі. Одан кейін, кейінен қарасам, шаштары түрлі түсті жігіттер билеп жатыр да, әдем көрінді, мен ойладым. Мен алдында латын бейін, басқа билерді билейтімін. Одан кейін, өзіме ұнағасын, неше түрлі араласып кеткенде ол кей-попта.
соған қызға бастадым. Кейін әуендер ұнай бастады, өздерің түрлер ұнай бастады. Содан кейін өзім аяққа тұрдым. Сол әуендерге қарай өзім билей бастадым, сабақ бере бастадым мектепте. Сол жастарға ұнай деген да балаларға. Сонымен сол 5 жыл бойы енді 6 жылдай болып қалды, кей-поп. Енді Фариза айтып жатыр ғой, жаңағы жігіттердің шаш бояуы, сырғатауы өзіңе ұнай ма? Маған өзіме негізі ұнайды. Заманауи болу керек деп ойлаймын. Мен оны барлықтарың шаштарыңды бояңдар деп отырған жоқпын. Бірақ негізі сырт келбетке енді сүйкімді болып көрінеді. Жарасып тұрса неге сол шаш боямасқа, сырғатақпасқа. Ерасыл. Онда сандық ташқаннан кейін сұрақтар болады, иә? Иә, иә. Мен айтып кетейін. Мен ашамыз ба? Кей-поп билейтін қыздарға қарсы емес, бірақ кей-поп билейтін балдарға өте... Ол жалпы би ма? Ол жалпы би, иә. Ол жалпы өнер. Би ғана емес ол. Жоқ, мен түсінгенім бойынша ол... Стиль ма? Стиль емес. Ол негізгі стиль. Қазір хореография деп аталады ол. Хореография, хоряга дейді оны қазір. Өте дұрыс айтасыз. Иә. Кореяда мен жоқ, мен өзім менде кей-поп тыңдаймын, бірақ хоряга үшін. Бір рет көріңдер. Ерасыл, бөле бердіңдер ғой. Ерасыл айта ғой. Кей-поп деген ол негізі тек қана хоряга емес, ол сол оңтүстік Кореядан келе жатқан кәдімгі культура дейміз ғой. Ол культура, движение дейді ол кей-поп. Бірақ мен ол жерде жүрген балдарға өте қарсымын. Менің өзімнің інім соларға қарап шашын бояп, жабысып алып киініп жүреді. Оның несі жаман айтшы? Маған ұят. Негіз, мен өзім кейде... Рахмет, мен өзім кейде брейкданс билеймін деп айтқым да келмейді. Бірақ брейкданс ол силовой. Ол жерге күш керек. Ал кей-попта да неше түрлі ол жігіттер мысалға, иә, олар бәрі спортпен айналысады. Олардың дене бітімдері әдемі, тырыстырып киінсе, киінетін түрлері бар. Алдан шаштарын бояп алып, биткені ұнамайды. Иә, ол дұрыс емес. Ол сенде... Саған ұнамаса енді қыздарға ұнайды, жігіттерге ұнамай қойсын. Ол жігітке ұнау міндетті емес мысалы. Қыздарға жарасады, балдарға жараспайды. Ашамыз. Милена! Милена! Мен мұндамын. Милена! Қайсы? 22. 22. Қара қарсы болып тұр. Жасыл болсын, жасыл. Мен қарсымын, бірақ жасыл болсын. Жасыл болсын. Ашамыз ба? Жасыл немесе сары деп ойлаймын. Ашпа, ашпа. 18. Ерасыл. Ол да қарсы. Мейлі, 18. Мен қарсымын. Милена, негізі, мен білмеймін, 22 саны осы маған қатты бір... Ашқым кеп тұрат бастайыны бар ғой. Қарағандыдан қарағанда. Жоқ, бірінші ол сенесі одан кейін 22 көремін деп. Жарайды. Бөлмей қойық, рахмет. Жарайды, жарайды. 18 қызыл дейді. Мен де қызыл. Мен сені қазір арманыңды алып қойғымда келіп тұрған жоқ. Балдарға, ерлерге кей-поп үйрету. Рас, ашсаң аш. Манарбекта болу керек. Жоқ, былай болсыншы, Милена, сен өзіңнің интуицияңа сенбе. Сегіз, 21, не? Екі ақылды. Сандықтың нөмірі? Қанша? 18. 18, 10! Ерасыл әттең 500 мүн емес деп тұрған сияқтысын ғой, а? Жоқ, мен барша көмектесім келіп тұр. Мен өзім, кішігірім айта кетейін, мен өзім биге 9 жасымдан мен билеймін. Мен қара жорғадан бастағым. Мен әзірде настроение деген ансамбльде билеймін. Народный билерді билеймін. Одан бөлек мен стильдердің барлығын биле аламын кей-поптан басқа. Мен сінбеген соң, мен кей-попты өмір бақи билемейім да, билегім де келмейді. Ол сенің таңдауың мен. Қазіргі заманда өз заман талабына сай десе де болады, кей-поп бізде қазір Қазақстанда өте қаттанып кеткен. Ол біріншіден. Енді поколение бойынша келетін болсақ, 2000-ші жылғыдан жоғары қазір көшеде көресіз, бәрі шашы ұзын,
бәрі ап-арық киімдер түсіп кеткен, салбырап кеткен, шалбарлар бұттарына тырысып тұрады. Мен білмеймін, ол маған да ұнамайды өзіме біріншіден. Ол біздікілер сөйтеді. Негізі... Ол бізге сай емес. Жоқ. Ол, мысалға, қазір шашын бояған кей-поп деп жатсыздар ғой. Кей-поп дейді қазір бәрі шашын бояу алып, біз кей-поп, кей-поп деп шыға береді. Негіз, кей-поп деген қазақстандық сол кей-попқа еліктеп жасаған... 91 ғой, е? Кей-поп емес бір. Сонда ерасыз саған 91 ұнамайды, е? Жоқ, негізі Корейдің жігіттері, олар дене бітімдеріне өте қатты, келбетіне өте қатты қарайды. Олар тұрысқан кейім келсе, өздеріне жарысады. Біздің жігіттерге жараспайтындар енді. Болашақ жарын кей-поп дейкші, кей-поп жанрында бой ұзын, шаш ұзын, апарып өзі. Енді әрбір адамның басына іс келеді, түс келеді, сол кезе ол сен қорғай алады деп ойлайсың ба? Мен... Мысалға. Әлде алдына бір үшінші. Ол кей-поптағы емес. Кей-поптағыларын, кешірім сұрайым, кей-поптағыларын барлығын шаш ұзын екен мен байқамаппын шыны керек. Негізі бәрі сондай. Кей-поп, бәрі сондай. Шаштары қызыл, енді... Ернұр саған текке шаққан жоқпас? Ай, Ернұр, мұна жерде ең шаш ұзын жігітсенсің? Ондай мағынды емес. Енді бұл заман талабына сайды, ол стиль өзі шашқа артқа қайырған мен... Қандай заманның кім талап етті? Қазір, мысалға, қалай айтсам болады, шаштары... Бір басқаша олардың, мүлден басқаша. Кім талап етеді? Және де жалға, Миленаға бір сұрақ, Миленаға бір сұрақ қойшы. Сенің ойындағы ер азамат, нағыз ер азамат ол қандай? Менің ойымдағы нағыз ер азамат ол сұрт келбесі жаңағы, сен айттың ғой қорғай алама, оған қарамайды негізі. Менің қазіргі, е, сымбатты. Арғарай, арғарай қандай екенін сандық ашқаннан кейін айтасыз. Жарайды. Так. Жарайды осы 14 ташайықшы ер. 14, Ерлан, Мамырбаев. Яғой, жарай ғана айтып жатыр ғой, қырындау жатыр. Мен ешкі қырындау жүрген жоқ, мен қардасым дейтіне қарай. Жамын өзі. 14, е? Е. Ол! Үш жүз мың теңге. Нормально. Болады, сары мейлі. Төрт сандықты аштық, енді біреуі ғана қалды. Сонымен сенің армандаған жігітің сымбатты? Енді армандаған сол, сонда кей-поп жігіттеріне ұқсайтын жігіт, бірақ жаңандай арық не емес енді, мінезіне көркі сай деп енді ер адамға айтпайды, мен солай айтам. Өзім сияқты билейтін, өнерге жақтан. Исатай! Жігіттер, қарындастар, ойымдамаңдаршы, есіңізде ма? Мына 2009-да, 2005-те қандай стиль болды? Хип-хоп. Тик-ток. Қайдағы тик-ток? Хип-хоп. Тик-толик болды, дұрыс па? Одан кейін не болды? Эмо болды, есіңізде ма? Эмо. Қалай жігіттер жүрген, қалай қыздар жүрген. Қазір кей-поп дейді, кей-поп. Арамызда бар шығар мына жерде. Көріп отырсыздар. Уақыт келеді, кетеді ол уақыт. Кей-поп деген уақыт. Жарайды, байбай. Милена, Милена, қарашы, Милена. Милена, Милена, сен. Тик-ток керіп. Тик-тоник. Тик-тоник. Жарайды, қасып бар ғой, сол сәрсетке. Дұрыс па? Сол қараңыз отыр бізге. Сіз бұны, либо жастар азғырту мәселесін ашылсы, шоу болет ашқыңыз келеді, или қасып ретін ашқыңыз келеді ма? Негізі ол азғырту емес, сіздер мысалы сол шашына ғана қарайсыңдар. Табыс сөйтеме, ел табыс жоқ бұл ерде? Құр, өзіңіз ұнататын дүниеңіз жоқ. Ол жерде табыста бар, негізі ашып көрейін дегенім, би студиясы бұнда көбіне сол өзіме ұнайтын кей-поп, хип-хоп, тағы басқа да жанрларда билер болу керек, неше түрлі. Сол салада. Бірақ жастарды сол жаман жолға салмай негізі билесін, өнерге жақын болсын, биле қабілет болсын. Өнер жоқ, мен өзім шоу балеттім бар да, менде бізде состав 20 адам бар. Мысал, біз кішкені тәрбиелі дүниеде бір тойға шығар, концерт кешіп. Самба, Бразилия. Әнжеде бір грамм табыс жоқ, мен сізге айтайын, біріншіден табыс жоқ, біріншіден. Екіншіден жастарды азғыру. Жоқ, мен айтсам алам, мен айта кетейінші. Айтыңыз. Сандығыңыз. Сандығыңыз. Сол, 22 болсыншы жаңа. 22, Фариза. Екінші рет қайтып келдік, бірден ашайық, а? Е. Сары немесе жасыл. Ол!
Керемет, нәтижеге қол жеткіздік. 4 жасыл сандық, 1 сары сандық банк ұсынысы. Қайырлы кеш тағы да. Керемет, рахмет. Әрине-әрине оны сұрайым, бірақ жаңағы кей-поп қызық болып жатыр ғой бұларда, иә. Жарайды, жарайды, иә. Банк ұсынысы, көп созбайын, бірден айтайын, 19 мың теңге. Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? Жақсы ұсыныс екен, негізі банкқа рахмет, бірақ жолдаймын. Жолдаймыз, әрине жолдаймыз. Бұл жерде жаңағы кей-поп, кью-поп, табыс па, азғырту ма, басқа ма деген мәселелерді қозғалып кетті ғой. Мен негізі нейтралитетті, анда да емеспін, мұнда да емеспін. Негізі бұл болған бір ұғым, және кью-поп деп келді, бәрі соны көріп, бәрі соны еліктеп, жастардың бәрі дүрлігіп кетті. Сұрағым жаңағы Ерасылға, сен айтып отырсың ғой, брейк-данс, хип-хоп, оның ішінде рэп те бар, тыңдаған шығарсың, да, кезінде. Бұл да бір сол кезде келген, Исатай дұрыс айтады, кезде келген, сол кезде келген, біздердің жатып тұрып тыңдаған музыкаларымыздың бірі болған. Қазір енді олар кетті, орнына кей-поп келді. Ол тек қана Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемде үрдіс. Оны тек қана Қазақстанда емес, ақшта тыңдайды, басқаларда тыңдайды. Неге Қазақстанға келген кезде барлығы ортаға шығып, не деген сұмдық, бұл болмайды, бұл азғырту деді, бірақ барлығы тыңдады. Концерттеріне деген мыңдаған адамдар барды. Музыкасын мыңдаған адамдар кәдімгідей жүктеп алды. Кәдімгі қазақстандық iTunes-та кәдімгідей бірінші орынға шықты. Не себеп? Музыкасы жақсы. Музыкасы жақсы. Көңілді ол. Музыкасы жақсы, көңілді. Бірақ ол жаман ба? Жоқ, музыкасы жақсы. Бұл жерде мәселе киім үлгісі. Сары, жасыла бойы. Айтасы ла, не үшін олар солай? Ол деген шоу негізі. Ол деген образ сондай. Өйткені, например, ана жіне қарайды, Кореяда, например, бір сүйкімді бала, өзім шашым бояған бәр, например, қыздар сынады соған. Содан, например, бір ба, алайық, әткім Ернур, например, сен алайық, шашым бояйық, на жерге сұрға тағайық, например, просто, қояйық. И все, сен кей-поп, бір нәрсе би ашасын, саған көп қыздар келеді. Сол ақшаны табасын сен, сол үшін олар бит жасайды. Сен оны деген шашынды боямай жүрсіз? Маған керек жоқ сондай. Қыздар бұлай да сынап дейсіз. Енді бәріміз қазақпыз, қазақпыз деп аласында осындайға енді сояққа бұрылып кетесіңдер да бұлай қарай. Негізі көбі сөйтіп бұрылып кетеді да бұлай қарай. Жоқ, мен Миленаның сөзін қолдаймын. 100%-ға қолдап отырмын. Өйткені бұл адамның өзінің таңдауы. Бұл әрине де бұл қазақ айтады ғой, аталарымыз, бабаларымыз келе жатыр. Бұл болмайды қазақтарға. Бұлай киінгендерің, шаш бояғандарың, сырға таққандарын болмайды дейді. Бірақ қазір ол сол жақтың менталитеті де, ал қазір ол заман басқа. Біз майдаланып тұрып, біз шынай келген кезде. Майдаланғанда неге бұл әркімнің өзінің таңдауы бар мысалы? Бірақ әртүрлі пікірлер бар ғой. Негізі бізде бұл ұғым 91 тобынан басталды. Концерттерін кәдімгідей ереуілге шығып тоқтатуға тырысты, бірақ тоқтамады. Қазіргі топтың нәтижесіне қарасақ, кәдімгідей бір нәтижелері бар. Екі ұғым бар мен үшін. Мен жалпы басында теріс болып маған, не мұнау деген сияқты. Бірақ бірінші рет белгілі бір жағдайлармен концерт емес, солардың шыққан нөміріне тап болдым. Бір концерт жүріп атыр, қазір 91 тобы шығады деді. Жоқ, шыңғыру да емес мәселе. Көрек ал деп тұрдым, теледидардан көру бөлек қой. Өмірімде бірінші рет Қазақстанда, қазақстандық концертте мен шоу көрдім. Шоу! Басы бар, ортасы бар, аяғы бар. 4 жігіт, 3 жігіт ортаға шығып деп тұрған емес. Шоу! Вау дейтінде. Сахна, свет, би, ән, бәрі. Үйлесім. Бәрі бар, бірақ, мынандай ұғымға келген жоқсыздар ма? 91 тобы шыққалы қазақ тілінде сөйлейтін жастардың саны көбейді ме? Қалай ойлайсыз? Иә. Шақ мырза, айтады да, шаштарын бояйды дейді да, шаш бояса ештеңе шық, бояйды, бояйды, қазір өсет шаш. Ол деген тазылдан қарайыз, қарайыз. Мұна жерде екі ұғым бар, 91 тобы шықты, жігіттердің көбісі сырға тақты, шаш бояды. Жақсы ма, жаман ба? Жақсы.
Жаман. Жаман. Бірақ көбісі қазақ тілінде сөйлей бастады. Жақсы ма жаман? Қайсы жақсырақ? Мен жерде, мынандай мысалы, 2000 жылға дейін оған көп қызықпайды. А 2000-нан былай қарай уже соның кәдімгідей бір фанат көреді де, сонымен жүреді. Шақ мырза, былай ғой, бізде кью-поп ол жарасады кәрістердің өздеріне. Біз қазақ, менің бір таңғалатыным, енді біз бәріміз телевизор көрген кезде біз сол жақтан ұғым аламыз, сол жақтан тәрбие аламыз да, бәрі соған уже былайша айтқан кезде еліктейді. Неге біз қазақ өзіміздің бір нәрсемізді басқа елге бермейміз? Неге біз аламыз? Сол сұрақ. Не береміз? Біз қазақ енді не? Ал өнер. Өнер не береміз? Өнер. Тойдың әндерін жыр, ән, дәстүрлі ән, жарайды. Ұнамайды. Елге ұнамайтын шығар. Өзімізге де ұнамайды, тыңдамайсың ғой. Ерлан Байбазаровты білеміз ғой, бәріміз Украинаға барған кезде домбырамен қалай бәрін қалдырып кетті, күшті шоу жасады. Мысалға, неге болмасқа? Бес әнін? Білмейді. Ол енді ағылшынша әндер. А? Шет елдің әндері жоқ. Әнде болды ән, шетелдің әні. А, міне. Бәрі сол шетелден. Бірақ соны айтамын да, біз елге, дүниеге неге бірдемемізді не береміз? Мен беремін. Мысалы мен ше. Не береміз? Не береміз? Қараңыздар. Не беретінімізді қазір сандықтың санын анықтайық, сосын айтарсыз. Қайсы? Сандық. Жеті. Қайсы? Жеті. Жеті. Ернұр, о, шаш өзін жігіт. Аша берші. Аша берші. О! Жарайды, мейлі, 3 миллион бар әлі. Ұрыс керістің энергиясы деген ақшаны қашырады. Деп Гүлназ апай айтатын, қазір жоқ. Жаңағы сұраққа оралатын болсақ, біз не береміз? Негізі беретін дүние бар, егер көп еліктемесек өзіміз. Оның дәлелін көрсетіп кеткен негізі. Бірнеше топтар оны көрсеткен. Мысалы, мен өзім жеке мақтанып, міне, біздің қолымыздан келеді екен-ау деп айталатын топ, біріншісі мысалы Ұлытау. Бүкіл әлемді адай күйіне үйретті. Ұлытау тобы. Шынымен де, мен мүлдем Қазақстанға қатысы жоқ, бірақ таза музыканың фанаты болған Германиядан, Америка құрама штаттарынан, кәдімгі музыкаға беріліп кеткен адамдардан, мына музыка деген мен қалай екенін білмеймін, бірақ барып бар ғой, ішімдегі бір рухты оятып, біз қазақтың емес, немістің рухын оятып жатыр ғой ана күйлеріміздің құдіреті. Екіншісі, үркер тобы, иә, Ғалымжан Молданазар деп жатырмыз. Екіншісі, Димаш Құдайберген. Америкада концерт жасағанда адаймен бастады. Бүкіл зал, қазақтар аз о жерде, қазақ тілінде ән айтты. Сонымен бірге. Бірақ бір сұрақ қойыншы, бір сұрақ қойыншы. Димаш, Қазақстанда, Алматыда жүргендегі Димаш. Біреу көтерме. Қытайға барды. Димаш әлемдік әлем таныған Димаш болды. Бірақ мен кезде бар ғой, жаңағы кей-поп деп сендер ұрсып жатсыңдар ғой. Сол жақтағы актерлерден бір кейде ажырастыра алмай қалам. Оған не дейсің? Шақмырза, оған былай ғой, мысалы қараңыз, ол басқа елге барып тұр, Қытай еліне. Қытай еліне солардың... А, сонда тұра тұр, егер Найшуан Кореяға барса, онда болады. А? 91 Кореяда негізінде қараңыз, 91-ды Кореяда Қытай демішінің өзің айтып кетеш бірек осы. 91 танитындар бар. Просто бұлай қараңыз, бізде кью-поппен айналысатын қазақтар басқа шетелдік деп көрсін, оны ешкім қазақ деп танымайды. Оны кәріс деп ойлап қалуы мүмкін. Жоқ, олар біледі. Жоқ, сөзім аузыңда, мен сенімен келісемін. Мен өзім айта кетейінші, жаңа айтып жатыр ғой, Исатай ағамыз айтып жатыр. Дәстүрімізді неге көрсетпейміз басқа халықтарға деп. Мен мысалы өзім Қытайда оқып жүрген кезде, бізге олар возможность береді жаңағы, мүмкіндік береді, көрсетіңіздер дейді, бізге ақша береді, бізге жаңағы қаражат беріп, концерт істеңдер дейді, бізге қара жорға билейміз мысалы, жаңағы көже істейміз, бауырсақ, соларға көрсетеміз, олар қуана-қуана бәрін қарсы алады мысалы бізді.
Нанғарын, Шақ Мырза, Шақ Мырза, бұлыңы қоса кетсе. Бұл жерде қазір сұрақ. Олар құрметтейді, олар құрметтейді. Кәдімгідей, сондықтан уайымдама. Егер саған қазір біреулер тиісетін болса, сен не ер ұлан сияқты. Халықты азғырту үшін бе, ол орталықты ашқын келіп тұрма десе, онда Бекзаттың сөзін қайтар. Олар шетелге барып билейді, Қазақстанның атын шығарады, оларға болады деп айтсаң болады. Сөйтсе болады, а, болды. Келістік ендеше. Қай сандықты ашамыз? Қазір... Балғын, өзің не ойлайсың 12-ші сандық? Менде 12-ші сандық жаңа. Осының алдындағы ойнаған ойыншымыз Расул болды, иә? Ата-ана, отбасы төңірегінде әңгіме өрбіттік. Мен жалпы өмірімнің 90%-ын ата-анам еңсесін биік, басын тік ұстап жүрсін деген ниетпен барлығын жасаймын. Сондықтан бұл маған жылы тақырып, өзіңді де көріп көңілім керемет болып тұр. Сондықтан менің ойымша жасыл сандық ойланбастан ашайық. Ашайық. Ашамыз. Ашамыз, иә. Сенімдісіз. Ашайық, ашаймын. 12-ші сандық, 12! Әңгімеден әңгіме шығып, талай дүниелерге кетіп қалдық. Мына жерде Милена жалғыз өзі не болып жатқанын түсінбей жатыр да. Милена, мен саған мынандай сұрақ қойған басында, есіңде болса. Сен балет биін үйрендің, кәсіби деңгейде үйрендім, соның оқуын бітірдім дедің. Бірақ неге балет арқылы да Қазақстанды бүкіл әлемге танытып жатқан біздің қандастарымыз бар ғой. Неге соны кәсіби дәрежеде ары қарай қуалап, үлкен сахнада өнер көрсетуге дейін жетпеді? Негізі мен балетке биді ғой, 5 жасымнан бастап билеп үйренген жақсы көретінмін, сол заманауи билерді. Ал балетке өзім түскім келген емес, мен вокалға түскім келген емес. Кім түсірді? Сол балетке, ой, вокалға түсемін деп барған кезімде, ол кезде жасым 15-те. Ал? Мен алмай қойды. Кім? Даусың әлі, Лаки Константинович Кисок бұл дейді. Әлі дайын емесің, даусың әлі сыңған жоқ. Иә, әлі даусың, әлі кішкентайсың, басқа оқуға түсе тұр, 2-3 жылдан кейін көр деді маған. Иә. Одан кейін шығып бара жатыр едім, сол жерде бір кісі келді де, сен балетке түскің келмей ма деді? Бәрі, осында арық едім өзімде, сол. Келіп тұрсың деді да, кәдімгіндей. Сол жаққа барып документ тапсыра салдық, сөйтіп түсіп кеттім. Солай түсіп кеттің, биге. Содан кейін бірақ жалғастырғың келген жоқ? Бірақ ол жерге түскенде басында қызық болды енді, бірақ классика ғой ол негізі. Одан кейін ол жерде енді мен кішкентай бала кезімнен, мектепте оқып жүргенде буллинг деген бір қиын... Буллинг деген кемсіту? Иә, кемсіту. Сондай болған менде. Одан кейін басқа мектепке көшіп кеткенмін өзім. Сонда не үшін? Енді басында мен қазақ сыныпына түстім. Мамам қазақша білсін деп қазақша берген болатын. Одан кейін енді бәрі мені келі кететін да басқа мынау. Басқа ұлтсың, тағы бірден кейін, неше түрлі. Ұлтың басқа деп па? Енді ол кішкентайымыз, сенімен дос болмаймыз деп, ол жарайды, ол кетті, қалды. Басында мен өзім шустыр болдым ба, ерке болдым ба, содан кейін кішкене басылдым. Кейін жоғары кластарға барғанда орыс сыныбына көштім. Басқа бір, өйткені солай орыс сыныба көшкім келді. Одан кейін сол жерге көшкеннен кейін ол кластағылар, олар мені, сен ана қазақ класында оқып келгесің, сендер андайсың дәліп, тисе берді, арықсың, шашым ұзын болатын, шашымамнандай сақ жабыстырып кеткен, кейін 15 қыз жиналу алып, бізде мектеп формасын кимеген жылдар болды. Сол кезде мен енді анам маған көңіл бөлмегендіктен, көбіне ақша беретін кейім өзім қалай... Сатып алды. Иә, сатып алды. Өзім кейінетінмін, өзім баратынмын, қалай ұнайды. Бәрі сен өзіңше боласың, сенің сөйтіп енді қыздар мені соққыға жыққан.
Я сол кезде біздің мұғалімдер өтіп, мектептің ол мектеп қабырғасы, мектептен шыққан жерде, кішкене мынандай спорт площадка болатын, сол жерде арықтан енді. Содан кейін бір айдай мектепке бармадым мен. Кейіннен әйтеуір ол өтті, кетті. Колледжге түскенде жаңағы тағы ол балетныйда енді дос деген болмайды, бір-бірімен соперничество. Бір-біріне бәсеке дейсің ғой. Иә, бір-бір. Ол маған өзіме негізі басында би дедім мен кәдімгі. Маған ұнайтын би болмай шықты басында. Мен оны қазір түсініп тұрмын. Е. Ау бол. Әдемі әңгіме өріп жатыр, иә? Жаңа енді вокалға бардым деп қалдыңыз ғой. Әдемі қазақтың бір ән әу деп айтып жіберіңізші осы. Иә. Айта аласың. Айтамын. Алдан таяқ жаспала, ай, таянбайдай бала бір күтілкіден, аянбайдай үгәй-әй, ән салша. Қосетек, бұран бел, қуалай соғар, қоңыр жел. Қосетек, бұран бел, қуалай соғар, қоңыр жел. Өте, балғынға рахмет, әдемі ұсыныс жасады, әдемі әннің куәсі болды. Кешіресіздер, мен кішкене даусым. Ән айттым дегеннен кейін ән сұрадық, естідік. Би билейім дегеннен кейін енді би сұраймыз, бірақ енді ол бүгін үлгер алмай қалуымыз мүмкін. Келес жолы би дайындап кел. Өзің ғана емес, мына жерде сені қолдайым деген кез келген адамды тауып алды, жаңағы қандай биге үйретесің, соны көрсет. Келістік па? Ал, оны енді үй тапсырмасы ретінде қабылда, ал қазір сандыға шық. Сандыққа келетін болсақ, Күләш апай, сіз не дейсіз? Мені көрсең болады деп айтып жатырмын менде. Сол, сіз да... 16 е менде. Сол, сіз да ашып көрейік сіздің сандығыңыз. Төрт рет қызыл болды дейді, Маржан. Енді бесінші рет жасыл болатын жа. Ашып көрейік онда. Ашып көрейік. Иә. Иә. Ашай. Мелена қызыма тіптен қызыл болмайды деп ойлаймын, осы жерде мені. 16-шы сандық. Оң! Жүзелі мың сары. Жаман емес негізі. Сары болды. Сары сандық ашылды, ең бастысы қызыл емес. Қызыл емес, е. Құттықтайым бұл кезеңнен аман есіп өткен. Айттым ғой, сезіп тұрдым уақытымыз аз қалғанын. Банк тіпті хабарласып үлгерген жоқ. Бірақ, Милена, еш уайымдама, өйткені сен ойыныңды келесі жолы жалғастырасың, хабар арнасында. Қолда, жолда! Кездескенше!